Индер ауданында шабақтарға қауіп төніп тұр. Сондықтан мамандар алдын ала қам жасап, су тоғандарына оттегі жіберіп жатыр. Шара Елтай ауылдық округіне қарасты үлкен Елтай су тоғанында ұйымдастырылған. Аталған жұмыстарды атқару Елтай ауылының тұрғындарымен қатар атыраулық Каспериба Еуразия қызыл балық мекемелері де атсалысты. Әр апта сайын мұндай жұмыстар жалғаса бермек. İndir ауданы бойынша жыл басынан бері 18 көлге су құйылды, бірақ оның көптеген көлдер қазір сынып кетті. Осы атап айтқанда Большой Елтай бар, Малый Елтай бар, және Церковный бар, Қарағаш су тоғандары бар, Мұлымбет су тоғандары бар. Сондағы мұздың қалыңдығына байланысты қазіргі таңда балықтардың қырылуын алдын алу мақсатында аэрациялық жұмыстар атқарылды. Аэрациялық жұмыстардың негізгі мақсатына балықтарды оттегімен қамту жұмыстары. Олардың қазір ондай іс-шараға қазір мына 3-те 3 қылып мысалға үлкен майналар ойу,